Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Осындай тамаша Северо-Запад мөлтек ауданынан 420 шаршы метрді құрайтын керемет үйдің ішінде жүрміз. Мінекей, кірген кезде осындай тамаша прихожая. Прихожаядан мына жаққа кірсек, мінекей, мынау холл бөлмесі, ТВ зона, мінекей, дворға қарайтын терезелер, мынау лестница, мынау төрде зал бөлмесі, ар жағында кухня, қазір көретін боламыз. Мінекей, осындай керемет, өте үлкен, кең, 45 шаршы метрді құрайтын зал бөлмесі. Мынау бірінші этаждың санузелі. Мінекей, бірінші этаждың санузелі, теплый пол, осындай тамаша ламинат. Мынау екінші этажға шығып кетеміз. Мынау осындай керемет столовая, күнделікті отбасымен отыратын. Мінекей, осындай тамаша. Мынау кухнясы, мына жағында барбекю зонасы бар. Мінекей, барбекю зона, ар жағында сыртқы дворға шығып кететін есік. И және бірінші этажда бізде қазақша бөлме қалды қазір. Мінекей, осындай, мінекей, холлмен мына жерде және бір қазақша бөлмеміз бар, осындай керемет. Мінекей, қазақша бөлме. Ал кеттік енді, осындай тамаша мына лестницамен көтерілеміз. Осындай керемет лестница екінші этажға. Үйдің мына потолоктың биіктіктері почти 5 метрге жуық. Осындай тамаша лестница. Мінекей, керемет үйдің ішінде жүрміз. Осымен шықтық екінші этажға. Холл бөлмесі, кішігірім коридор. Мынау бір санузел екінші этаждың, осындай белоснежный, жарқыраған, жап жаңа мынау санузел. Мына жерде біреу, екеу, үш жатын бөлмесі. Мінекей, мінекей, мынау осындай екі бірдей жатын бөлме, ар жағында детская, ал мынау мастер спальня. Мінекей, осындай тамаша екі деңгейлі үйдің ішінде жүрміз. Мынау өзінің гардероб. Мінекей, есіктерінен де байқасаңыздар, өте керемет сападағы салынған үйдің ішінде жүрміз. Ал мынау осындай мастер спальня, өзінің жеке санузел, гардероб. Мінекей, алып үлгеріп қалыңыздар. Осындай керемет үй баршаңызға жұғысты болсын. Толық мәлімет Реалти Шымкент парақшасында.